Ауырайының қолайсыздығынан босқындарды жапа шегіп отыр. Метеорологтардың айтуынша, Грекияның Лесбос аралында соңғы 20 жылда болмаған ең төменгі температура тіркелген. Шекарасыз дәрігерлер ұйымының өкілдері мигранттар баспанасының көбісі мұндай жағдайда тұруға арналмаған деп отыр. Күннің күрт суытуы Самос аралының тұрғындарын да бігерге салды. Қазір мұнда 700-ге тарта босқын іші жылтылмайтын шатырда тұруға мәжбүр. Арасында балалар да аз емес. Осы ретте бұл азаматтарға көрпелер мен жылы киімдер таратылып, лагерлерде жылыту құрылғылары орнатылып жатыр.